hello my dear friends today's grammar lesson todays of our lesson is there is there are құрылымы және prepositions of place орын предлогтары there is there are құрылымы бар және орналасқан деп аударылады белгілі бір заттың немесе адамның орналасуын айтқан кезде қолданылады For example, мысалы there is a boy in the class сыныпта бала бар жасалу реті there is, there are, оған uh, қосылады who, немесе what, яғни кім немесе не зат қандай зат екені where, қайда орналасқаны for example, there is a computer on the table. there is құрылымы бар a computer, a computer, what яғни не зат компьютер um, where, қайда on the table. үстелдің үстінде There are pupils in the class They are бар pupils оқушылар Where қайда in the class сыныпта сыныпта оқушылар бар асты сызылған сөздерге қарап аударып көрейік There are two chairs in my room яғни менің бөлмемде деген сөз ол бізде сөйлем қазақ тіліне аударған кезінде сөйлемнің басында болса ағылшын тілінде соңында тұр менің бөлмемде екі орындық бар There are two chairs in my room бізде бар деген сөз қазақ тілінде соңында тұрса ағылшын тілінде басында тұрады There are There are nice pictures in the book. кітапта әдемі суреттер бар There are nice pictures in the book бұндай сөйлемдерді қазақ тіліне аударғанда соңынан бастап аударамыз бар деген сөзді ағылшын тілінде сөйлемнің басына қоямыз бар there, there is a computer on the table. үстелдің үстінде компьютер бар Is немесе are. there is a жекеше түрде қолданылады яғни a деген артикльді білеміз иә an деген артикль біреу деген мағынаны береді they are көпше түрде қолданылады there is a book on the table. үстелдің үстінде кітап бар үстелдің үстінде алма тұр деп айтатын болсақ біз there is an apple on the table деп айтамыз енді көпше түрде there are two books on the table үстелдің үстінде екі кітап бар Two ә, болғандықтан яғни көпше түрде сондықтан book деген зат есімге біз S жалға арқылы көпше түрге айналдырамыз оны да өткен болатынбыз there are two books on the table тағы да is немесе аның ның айырмашылығын көрейік There is құрылымын қай кезде қолданамыз егер де an артикліні бар болса one much сөздері бар болса ал there-ны қолданатын болсақ ол кезде зат есімге s немесе иес yes, жалғанады және бір саннан көп сан, сан есімдер қолданылады мысалы one дейтін болсақ ол there is құрылымы қолданылады ал егер де two three немесе одан да көп сандар қолданылатын болса there құрылымы қолданады екен үшіншісі many a lot of сөздері қолданылса many a lot of деген сөздер олар көп деп аударылады мысалы there are many trees in the park яғни саябақта өте көп ағаштар бар is немесе a there is a hamburger on the table тәрелкеде гамбургер бар a деген артикль бұл бір жерде біреу деген мағына беріп д э қоя отырып біз бұл жерде гамбургердің біреу ғана екенін біліп отырмыз there is a hamburger on the table on the plate sorry on the plate тәрелкеде бір гамбургер бар there are many little trees in the park there are many little trees in the park саябақта кішкентай ағаштар көп Many деген бұл жерде көп деген мағына беріп тұр және «trees» көпше түрде болғандықтан біз they are, ана қолданып тұрмыз үшінші сөйлем there are many children in our school біздің мектепте көп балалар бар there are many children in our school many деген көп деген және «children» деген балалар төртінші сөйлем there is a big tree in the garden there is a big tree in the garden бақта үлкен ағаш бар енді болымды сөйлемді қалай жасаймыз there is, немесе there are, одан кейін who немесе what және where, қайда Who, немесе оттың орнына ә, кім ол адамның аты немесе қандай да бір адам what, қандай да бір кез келген зат немесе жануар болуы мүмкін where, қайда яғни орналасқан жерін айтамыз uh, for example, мысалы there is a man in the car there is a man in the car машинаның ішінде ер адам бар a man, яғни yani, бір ер адам There are men in the car There are men in the car мен бұл жерде артикль қолданылмадым және mn деген, сөз, деген сөзді мен men деп ауыстырдым яғни yani, ер адамдар көпше түрде машинаның ішінде ер адамдар бар болымсыз сөйлем қалай жасаймыз hey тағы да there құрылымы және is немесе are және no деген сөз қосылу арқылы жасалады who what and where there is no book on the table not деген сөзді де қолдануға болады ол кезде артикль қосамыз ал no мен артикль қажет емес there is no book on the table. үстелдің үстінде кітап жоқ there is not a book on the table there is not a book on the table. үстелдің үстінде кітап жоқ көпше түрде қалай жасаймыз there, there are no books on the table. яғни бұл жерде ешқандай артикл қажет емес There aren't are not any books on the table There are not any books on the table үстелдің үстінде ешқандай кітап жоқ сұраулы сөйлемде қалай жасаймыз ол кезде түбе етістігі сөйлемнің сұрақтың басына шығады heның алдына шығады is there, a немесе an who what and where ал көпше түрде a the ол кезде артикль қолданбаймыз who what where? мысалы for example, is there a computer in your room is there a computer in your room сенің бөлмеңде компьютер бар ма сұрақ енді қалай жауап береміз yes there is иә yeah, бар болса бар деп айтамыз жоқ болса No, there isn't біз is, is not, және not-ты қалай қысқартатынын білеміз иә yeah? is isn't. Are, aren't. сол сияқты are there houses near the forest? are there houses near the forest? орманға жақын орналасқан үйлер бар ма бар болса yes they are жоқ болса no, they aren't енді осы there is thea құрылымымен қолданылатын prepositions of place ә, яғни орын орналасқан орналасу туралы білдіретін предлогтар ол қазақ тілінде жоқ ал ағылшын тілінде осындай prepositions бар олар мысалына жоғардағы жоғарыдағы суретке қараймыз ин деген ішінде астында да мына жақта аудармасын жазып қойдым ин деген ішінде он деген үстінде анд деген астында «In front of» – алдында «Behind» – артында «Between» – ортасында арасында «At» – жанында «Above» – жоғарыда енді әрқайсысына мысал келтіріп көрейік propositions of place жаңағы айтқандай ин ішінде он үстінде under, астында in front of, қарсы алдында behind, артында between арасында at жанында above, жоғарыда Examples. мысалдар there is an apple in the back there is an apple in the back in дегенді біз қалай аудардық ішінде сөмкенің ішінде алма бар бар деген бұл жерде there is. алма біреу сондықтан an apple. сөмкенің ішінде алма бар there is an apple in the bag. There are books on the shelf There are books on the shelf. сөренің үстінде кітаптар бар On деген бізде предлог үстінде деп аударылады екен және there көпше түрде қолданып тұр бар букс кітаптар On the shelf – сөренің үстінде There are books on the shelf – сөренің үстінде кітаптар бар there is a toy under the bed there is a toy under the bed төсектің астында ойыншық бар Under – астында a toy – яғни бір ойыншық A toy – one toy – бір ойыншық under the bed төсектің астында there is бар деп аударатынбыз there is a toy under the bed төсектің астында ойыншық бар there is a bank in front of the museum. there is a bank in front of the museum. in front of деген алдында деп аударылады uh, there is дегенді білеміз бар деп аударылады a bank, яғни yani бір банк мұражайдың алдында банк бар there is a bank in front of the museum. келесі сөйлем there is a garden behind the house there is a garden behind the house behind деген артында деп аударылады a garden бақша яғни бір бақша there is бар behind the house. үйдің артында there is a garden бақша бар there is a garden behind the house үйдің артында бақша бар There are some trees between two houses. There are some trees between two houses. Between Arasanda. Between two houses, Yikudnarasanda. They are bar some trees. Prinisharash. There are some trees Brnish Bar between two houses. Yikudnarasanda. There is a flower at the corner. There is a flower at the corner. бұрышта гүл бар яғни бұрыштың жанында үйдің мысалы үйдің бұрышында гүл бар деген at the corner яғни орналасуын білдіріп тұр there is a clock above the sofa. there is a clock above the sofa сағат диваннан жоғарыда орналасқан Above the sofa диваннан жоғарыда there is a clock. сағат орналасқан яғни сағат бар there is a clock above the sofa сағат диваннан жоғарыда орналасқан сонымен біздің сабағымыз аяқталды thank you for your attention